Сәлем достар, менің есімім Алтынай. Мен сіздерге бүгін Тока-Бока ойынының ішіндегі қылтиманы қалай құрастыруға болатын ой көрсетемін. Мысалы, міне, мен еден таңдадым. Ары қаратай мен осындай стөл таңдаймын. Содан кейін орындықтар, жаңа қосылған орындықтар алуға болады. Міне осындай орындықтар алуға болады. Ары қаратай мен осы жерге демалатын жер орнатқым келеді. Мысалы, міне мен осындай ақ түсті орындық алдым. Ары қаратай мен осы орындықтың қасына мен бір жарық орнатқым келеді. Мысалы, міне осылай. Мысалы, қонақтар келгенде осы жерге отырып, жарықты қосып қойып, әңгімелесіп отыруға болады. Бұл жерге мен тағы осындай өсімдіктермен қапталған бір шкаф сияқты затты қойғым келеді. Ары қаратай мен осы жерге ойыншықтар тұратын қорап қойып қоямын. Бұл қорап бізде қоңыр түсті, өйткені бізде еден де қоңыр түсті. Ары қаратай мен осында суға қатысты өсімдіктерді қосқым келеді. Мысалы, маған осы өсімдіктер өте қатты ұнайды, сондықтан мен оларды қосамын. Мысалы, міне мен осындай өсімдік таңдадым. Ары қаратай мен бассейнге арналған жүзетін заттарды осы бассейн ішіне қойып қоямын. Мысалы, міне бұл жүзетін затта болады жатуға. Міне тағы мен кемпір қосақ түріндегі жүзуге арналған затты алдым. Ары қаратай мен осы бассейннің қасына тағы бір заттар қойғым келеді. Мысалы, міне бұл қорапты ойыншықтармен толтырып қоюға болады. Мен әртүрлі ойыншықтарды алып, сол қорапқа саламын. Міне, мысалы, мен осы тышқан ойыншығын алдым. Тағы мұнда әлі ойыншықтар өте көп. Міне, мысалы, қоян, ит. Бұл білмеймін кім, әйтеуір бір ойыншық. Осы видеода мен сіздерге осы қылтиманы қалай құрастыруға болатынын көрсеттім. Міне мұнда тағы кішкентай балаларға арналған ойыншықтарды қоса салып жатырмын. Міне бұл сандықта тек қана ойыншықтар тұратын болады. Бұл ойыншық бір шөпке ұқсайды. Міне мысалы, мұнда тағы бір
балмұздақ қойып қоюға болады. Мысалы, бассейннен шығып, күн ыстық болғанда балмұздақ жегіңіз келіп кетсе, осы жерден балмұздақ жеп алуға болады. Тағы да бұнда қарбыз бен әртүрлі жемістер қосылған бір тамақ жеп алуға болады. Бұл жерге мен тағы үстел қойғым келеді. Мысалы, қонақтар келгенде осы жерде демалып, шай ішіп отырады. Тағы мен осы жерге тастардан құрылған осындай кілем төсеп қойғым келеді. Ал достар, осымен менің видеом аяқталды. Мен сіздерге осы қылтиманы қалай құрастыруға болатынын видеоны көрсеттім. Ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдырып, менің каналыма тіркеліңіздер. Сау болыңыздар.